Өлді деуге бола ма, ойлаңдаршы. Шамалған жұртшылығы бүгін Болат Назарбаевтың жаназасын шығарып, денесін қара жердің қойнауына тапсырды. Жиналған көпшілік Қазақстанның бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың туған інісі 71 жасқа қараған шағында талқаны таусылған Болатты тепкілеп көмді ме, әлде аялап жерледі ме, ол жағы енді маңызды емес. Маңыздысы Болат Назарбаев қазақ тарихында өшпейтін есімін қалдырып кетті. Әрине, кеткен адамның артынан сөз айту әдетімізге жат. Бірақ қоғам, өсер ұрпақ осы күннен сабақ алу үшін мұндайда үнсіз қалуға да болмайды. Дүниеге адам болып келген соң артында не із қалдырды деген сұрақ әркімге қойылатыны анық. Бұл сұрақта марқұм Болат Назарбаевтың соңынан сан жылдар бойы қойыла бермек. Және оның жауабы Қазақстанның 30 жылдық саяси өміріне берілген баға болатыны даусыз. Өйткені Болат Назарбаевқа Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың туған інісі болуы бағы әлде соры бұйырды. Ал бұл жауапкершілікті ол қалай алып жүрді? Әлбетте, келер күнде әл талай ұрпақ ауысады. Бүгінгі күнге, кешегі күнге келер ұрпақ басқаша қарайды. Сонда Қазақстанның тұңғыш президенті қандай адам болды деген сұраққа шынайы жауап іздейді. Осы сұраққа жауап іздегенде оның інісі Болат Назарбаевтың да келбеті ашыла береді. Және қазіргі жағдаймен қарасақ, оның бұл дүниедегі тіршілігі ағасына абырой бермейтіндей. Жалпы 30 жылдық тарихымызға қарасақ, Нұрсұлтан Назарбаевтың қазақ тарихы алдындағы миссиясына шырылдап жаны күйген жандар болса, онда ол Алтынбек Сәрсенбайұлы бастаған жас түркілер еді. Назарбаевтар әулетінің қастандығынан оққа ұшқан алтынбектер қазақ мемлекетіне, қазақ болашағына, қазақтың келер ұрпағына, қазақ тарихына Назарбаев Нұрсұлтан мінсіз тұлға, ұлы қайраткер ретінде қалуы керек деп білді. Сол үшін Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет мүддесін, отбасының, туыстарының мүддесінен жоғары қою тиіс. Жемқорлыққа жол бермеу керек деп сан мәрте мәлімдеп, осы жолда күреске түсті. Алайда Нұрсұлтан Назарбаев олардың бұл сөздерін құлағына да қыстырмады. Қайта оларды қуғындатып түбіне жетті. Ал күні кеше ғана дүниеден өткен Болат Назарбаев ағасының атын жақсы атынан шығаруға әрекетте етпеді. Баяғының федалдары сияқты жалғанды жалпағынан басып өмір сүрді. Назарбаевтар әулетінің қай-қайсысы да бизнеске келгенде талантты болды емес пе? Болат Назарбаев та ірі кәсіпорындар мен банктердің құрылтайшысы да болды. Жұрттан жүйрік ат көрсе тақымына басты. Тоқалдарға қатысты жорығы Манас жырындай шым-шытырға, таңнан таңға айтып тауыса алмайсың. Тіпті тоқалдар тартысы халықаралық дауларға ұласып ағасының жақсы атын әлем алдында әшкерлеп жатты. Шынын айту керек, ол бірде-бір мемлекеттік қызметте істеген жоқ. Өз әлде бір сұхбатында айтқандай, ағасының атын пайдаланбай табысқа жетіпті. Ал жеткен табысын, жинаған ақшасын санап біте алмайсың. Былтыр ғана Болат Назарбаевтан 300 мың гектардай жерді мемлекет қайтарып алғанын ресми хабарлады. Яғни ол бұл жерлерді кезінде заңсыз түрде басып алған. Одан бөлек, Алматының базарларының бәріне тізесін батырып жүріп қожалық еткен. Біраз базарын үкімет мемлекетке зорға қайтарды. Және сол базарлардың бірде-бірінде ешқандай тәртіп болмағанын, ешқандай заң сақталмағанын, ресми басылымдар жазып таусалмағанын көрдік. Қысқасы, тізеге салуда, белден басуда Болаттың түкірігі жерге түспеді. Оған туған ағасы қой мұныңды ұят болады деп айтпады. Бірақ бір кем дүние дейтін жазылмаған заң бар емес пе? Талдықорғанға өз аяғымен барып, ағасына қойған ескерткіші көп ұзамай тұғырдан құлағанында өз көзімен көріп кетті. Енді қарасақ, халықтың көз жасынан жиған байлығы да, елдің төбесіне тікұшақпен шашқан ақшасы да, жұрт алдында уыстап ұстаған доллары да, санына жете алмаған тоқалдары да, не өзіне, не ағасына абырой бермегендей. Бір сөзім осылай дейді. Бірақ екінші сөзім тіпті басқа. Рас, өлген адам өлді, бірақ оның артында қалдырған қисық жолы өзімен бірге кеткен жоқ. Шынын айтсақ, Нұрсұлтан Назарбаев тақта отырғанда, оның інісі шамалғандағы Болаттың алдында әкім қара да, зиялы қауым да, әншілер де, бишілер де, ақындар да құрдай жорғалап қол жайып жүрді. Тіпті соның алдында еңкейіп, бүкшиіп отыруға таласып жармасты. Болаттың қолынан алған долларға кісі ақысының көз жас жоқ бекен деп қарамады да. Қайта көп алғанын айтып мақтанып, әлдекімді жамандап алдап соққанын жыр жасады. Ал сыртқа шыға, сол марғасқалар елге, жұртқа ар-ұят, обал сауап туралы ақыл айтып жүр. Олар қазір де бар. Ортамызда, қасымызда жүр. Жүре де береді. Өйткені біздің қоғам билік пен байлық ұстағандарға малай болуға, басын иіп, аяғын сүйуге дайын тұрған қоғам.
Kimde mısqılday biylik bar, kimde aqşa bar, sonu jardı quday görüp, sonu maqtap, sonu ığına jığılıwdı äbden meñgirgen. Mine, Kazaktan osı minez ketpeyinşe, osı qasiyetten qutulmayınşa, Bolat Nazarbayevtin izi öşüpbek emes. Onun ornın başka bıyındır basa beredi. Aytayın degenim osı.